Ал Жезазган қалалық мемлекеттік қызмет істері басқармасы басшысының орынбасары қарамағындағылардың кабинетіне бейнекамераны заңсыз орнатқан. Ал Сәтбаев қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары мас күйінде көлік жүргізген. Осынау тәртіп бұзған шенеуніктерге облыстық әдеп кенесінде тиісті жаза тағайындалды. Сәтбаев қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Мылтықбай Серікбаев қарамағындағылардың кабинетіне рұқсатсыз бейнекамера орнатқан үшін айыпталды. Жиын барысында анықталғандай, камера дыбыссыз тек бейнені ғана жазады екен. Мұндай құрылғылар жемқорлықтың алдын алу үшін ғана қойылады. Он объяснял это тем, что у него есть информация о том, что его подчиненные берут материальное вознаграждение, подарки одного работящего. Ал мекеме қызметкерлері басшыларының камераны ешқандай ескертусіз қойғанына және қарамағындағыларға сенімсіздік білдіргеніне наразы. Заң бойынша мемлекеттік мекемеге бейнекамераны арнайы органдардың рұқсатымен ғана қояды. Бұл заңдылықты басшылар мүлдем ескермеген. Мен өзім осы Аликулова 20 жылдан бері тоже қызмет істеп жүрмін, оны мен оған сенген жоқпын. Осы себептен жалпы ол қызмет кабинет есептелмейді. Екі кабинет, бір кабинет, екі кабинет шығады. Вообще обзор болу үшін сол рабочий кабинетте тұрған камераны мен келесі екі кабинетті ақау жасау үшін переустановка жасап басқасына орнатып қойдырдым жаңа. Әдеп кеңесінің мүшелері негізсіз бейне бақылау жүргізген мемлекеттік қызметкерге қатаң сөгіс жариялады. Жақсы, ондай болса мен қатаң сөгісті ұсынамын, дауыс берулеріңізді сұраймын. Жақсы, қатаң сөгіс бірден бір ауыздан қолданды деп санаймыз, ондай болса келесі тәртібі қаралған шенеунік Жезазған қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының орынбасары Асыл Әлсейітов. Тәртіп сақшылары айыпкер азаматтың көлікте ішімдік ішіп алып жүргізген үшін әкімшілік хаттама толтырған. Постановлением суда от 5 июня 2017 года Әлсейітов признан виновным. 2017 жылғы маусымның 5-ндегі сот қаулысы бойынша айыпкердің заңды бұзған үшін 3 жылға автокөлік жүргізуге шектеу қойылды. Қызметтік тексеріс барысында кінәлі өз айыбын мойындады. Бұл жолда айыпкерге қатаң сөгіс жарияланды. Ал облыстық әдеп кеңесі мүшелерінің айтуынша, бүгінде шенеуніктерге тәртіптік жаза қолдануда жаңа ережелер қарастырылып жатыр. Правонарушение, поэтому опять же здесь вы можете. Шенеуніктер өрескел түрде тәртіп бұзатын болса, жазаны қатаңдату қажеттігін өткен жолғы жиында қарастырғанбыз. Онда тіпті жұмыстан шығаруға дейін барамыз. Сонымен қатар келесі әдепсіздік жасаған Нұра ауданы Кертінді ауылының әкімі Еркін Оспанов маусымның 8-інде Киевка елді мекеніндегі жанармай құю бекетінде ауылдасымен келіспей қалып, екеуінің арасындағы араздық шиеленіске ұласқан. Кертінді ауылының әкімі қызметтік әдепті бұзды деп айыпталуда. 15-20 секундтік қол не болған сәт, мен оқысын боқтаған жоқпын, ұрған жоқпын, жағасынан да алған жоқпын. Просто арамызда түсініспеушілік болған шығар деп ойлап, бұл кісіні мен бұлай жазады деп тойлаған жоқпын. Өйткені жаңа мына сағатып айтып өтті, бұрыннан арамызда кішкене не бар. Осыдан 3-4 жыл бұрын қоғамдық кеңесте болғанда мен қайта қайта неге салып сені шақыртамын деп өзінен өзі бір жер мәселесі жөнінде бір келіспеушілік болған. Содан мен соныма түсіп алды ол кісі. Әдеп кеңесінде кеңес мүшелері Еркін Оспановты қызметіне сай емес деген баға беріп, қатаң сөгіс жариялады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.